маңғыстау облысы әкімінің орынбасары нұрдәулет қилыбай газ акционерлік қоғамының бас директор болып тағайындалды нұрдәулет игілікұлы қилыбай 1978 жылы маңғыстау облысы бейне ауданында дүниеге келген білімі жоғары тасымалдауды ұйымдастыру жөніндегі инженер қаржы және қаржы құқығы мамандықтары бойынша бітірген 2018 жылы ақш бостон қаласында стеффорд хаус халықаралық мектебінде білім алған еңбек жолын 1999 жылы маңғыстау тасымалдау бөлімшесі станциясының кезекшісі қызметінен бастаған кейін астана станциясында кірме жолдар бойынша жүктерді қабылдап тапсырушы қазақстан темір жолы ұлттық компаниясының акционерлік қоғамының бас маманы бөлім бастығы магистралды желілер дирекциясы басқарушысының көмекшісі қызметтерінде болды 2005-2009 жылдар аралығында қазақстан республикасы көлік және коммуникациялар министрлігінің көлік және қатынас жолдары комитетінің бөлім бастығы басқарма бастығы төрағаның орынбасары қызметін атқарған екі мың тоғыз екі мың оныншы жылдары вокзал сервис акционерлік қоғамының президенті қазақстан темір жол ұлттық компаниясы акционерлік қоғамы жолаушыларды тасымалдау жөніндегі басқарушы директор болды екі мың он екі мың он бірінші жылдары қазақстан республикасы көлік және коммуникациялар министрлігінің көлік және қатынас жолдары комитетінің төрағасы қызметін атқарды екі мың он бір он екінші жылдар аралығында қазақстан темір ұлттық компаниясының акционерлік қоғамы президентінің кеңесшісі кейін осы акционерлік қоғамның маңғыстау жолдары бөлімшесі филиалының директоры болды екі мың он екі он үшінші жылдары қазақстан республ республикасы көлік және коммуникациялар министрлігінің көлік және қатынас жолдары комитетінің төрағасы қызметінде болды 2013 2017 жылдары қазақстан жол ұлттық компаниясы акционерлік қоғамы аппарат басшысы атқарушы директоры қазақстан темір жолы ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының атқарушы директоры жолаушылар тасымалдау акционерлік қоғамы президенті лауазымында болды 2017 жылдың қараша айынан бастап қазіргі уақытқа дейін теміржол су акционерлік қоғамының бас директоры басқарма төрағасы қызметін атқарды 2018-2020 он сегіз екі мың жиырмасыншы жылдары маңғыстау облысы әкімі орынбасары 2020 жылдың маусым айынан бастап ақтау қаласы әкімінің лауазымында болды 2022 жылдың қазан айынан бүгінге дейін маңғыстау облысы әкімінің орынбасары қызметін атқарды